Франция президенті Эммануэль Макрон Ливанға көмектесу жұмыстарын үйлестіру бойынша донор елдер жиын өткізді. Ол онлайн форматта өтті. Жиын барысында Макрон жойқын жарыстан зардап шеккен Ливан халқына қол ұшын созу керегін алға тартты. Франция басшысының айтуынша, бұл іс Ливан мен оның халқын қолдаудағы бірліктің бірегей үлгісі болуы тиіс. Айта кетейік, тамыздың 4-інде Бейрутта жойқын жарылыс болып 158 адам қаза тапты. 5000-нан астам азамат зардап шекті. Жиынға 15 ел қатысып отыр. Түркия және Ресей елдермен де байланыстық. Түркия конференцияға қатыса алмағанымен Ливанға қол ұшын созбақ. Ресейдің де көмектесетініне сенімдімін. Бұдан бөлек, Израильді көмек көрсетуге ниет білдіріп отыр.